Армысыздар, құрметті өнерсүйер қауым. Мәдениет және спорт министрлігінің бастамасымен Қазақ ұлттық өнер академиясының, Жүргенов атындағы өнер академиясының ұйымдастыруымен бүгінгі лекция концертімізді бастаймыз. Лекция концертіміздің аты «Сыбызғының сырлы сазы». Сыбызғы дегенде қазақ өнерінің, күй өнерінде, аспаптық өнердегі үлкен бір орын алатын өзіндік дәстүр. Сыбызғы аспабының айтқан кезде бірінші есімізге осы қурай түседі. Қурай, қамыс өсімдіктері түседі. Енді осы лекциямызды бастардың алдына бірінші осы сыбызғының түрлерінен бастағым келеді. Жаңа өзіміз айтып өткендей, сыбызғы қазақтың үрлемелі аспаптарының ішіндегі көне төл аспабы. Оның дәстүрлі жасалуы мына өздеріңіз көріп отырғандай, мына Алтай тауынан қара қурайынан жасалған сыбызғы. Мынау сыбызғының ең негізгі түрі. Одан кейінгі сыбызғының тағы бір түрі ол ағаштан жасалған түрі. Ағаштан кәдімгідей ойып тұрып жасайды. Міне осындай ағаштардан жасалған түрлері болады. Сыбызғының түрлері. Мынау мысалға ағаштан жасалған түрі. Мына сыбызғы қызыл ағаштан жасалған. Бұны менің ұстазым бүгінгі күні 90-ға келіп отырған, сонау Шығыс Қазақстанда өмір сүріп жатқан Баян-Өлгейдің атақты сыбызғышысы Кәлек Құмақайұлы деген атамыздың өз қолымен маған табыс еткен қызыл ағаштан жасалған сыбызғышы. Мынау дәстүрлі түрі, үш ойықты Баян-Өлгей қазақтарының сыбызғыларының орындаушыларының қолында осындай сыбызғымен күйлер тартып, әндер орындайды. Енді тағы біреуі қамыстан жасалған. Бұл мынау жалпы сыбызғы тектес үрлемелі аспаптар біздің түркі тілдес халықтардың ішінде мынау көрші ағайын қырғыз халқында, түркмен халқында, башқұрт халықтарында, Сібір түркілерінде кең тараған. Мынау түркмен ағайындардың қарғы түйдік деп аталатын қамыстан жасалған сыбызғысының түрі. Міне өздеріңіз көріп отырсыздар, міне буын-буын болып келеді. Бірнеше буыннан жасалған 7-6 дыбыс ойығы бар. Мына жағында тағы бір дыбыс ойығы бар, сонымен 7 дыбыс ойығы бар. Бұл енді түркмен ағайындардікі. Тағы айта кететін бір сыбызғы мынау міне Шыңжаң қазақтарының сыбызғысы. Бұл енді жаңағы сары ағаштан жасалған. Сары ағаштан жасалған, ойып жасалған, міне көріп отырсыздар. Осыны маған бір сыбызғышы кісінің қызы осы біздің консерваторияға оқуға түскенде сол маған сыйға тартқан еді. Әкем сыбызғышы еді, сол сізге берейін деді. Жаңағы айтып отырғандай сыбызғы аспабының қамыс қураймен тікелей байланысы жайында үлкен ғалымымыз, ұлы ғалымымыз, биыл үлкен мерейтойы болып жатқан Әл-Фарабидің музыкалық трактаттарында осы үрлемелі аспаптар жаңағы қамыс қураймен байланыстырып айтады. Біздің қазақ сыбызғышылары туралы жалпы ертеден келе жатқан аңыз әңгімелер көп. Онымен бірге мынау орыс саятшыларының жаңағы күнделіктерінде жазылған Левшиннің мысалы Санкт-Петербургтан шыққан описание киргиз-казацкий орд и степи деген еңбегінде осы біздің сыбызғыларымыздың тартылғаны қазақ даласында ең қылқобыз, сыбызғы, домбыра аспаптары қазақ халқының басты аспаптары екендігі жайында көптеген мәліметтер берген. Капитан Андреев деген саятшының жеткізуінде ол сыбызғы аспабының қалай жасалатынын, қанша ойығы бар,
оны жаңағы қалай кигіз үйдің ішінде отырып әндер тартып күйлер тартқаны жайындағы деректер жеткізген. Жалпы сыбызғы туралы, сыбызғы сөз жайында ғалымымыз академик Ахмет Жұбановтың ағайы Құдайберген Жұбанов мынандай деректер қалтырады. Сыбызғы деген түбір сөзі сыбыс дегеннен деп бастайды. Дыбыс, сыбыс, сыбызғы деп келтіреді ол кісі. Өзінің дәлелін ғылыми тілде осындай қылып келтіреді. Жалпы осы сыбызғылардың жаңағы осылай айта отырсақ, бұның ерте кездерде осы сыбызғының жасалу үлгілерінің өзі әртүрлі болған. Мысалға, ол кезде кәдімгідей енді өлшем құралдарын алып жүрмесе де, далада өсіп тұрған осындай қурайды біздің қазақ ағайындар, мына башқұрт ағайындардың осы өлшемі ұқсас болып келеді. Бұлар тұтам бойынша қазақтың жаңағы өзінің дәстүрлі өлшемдері тұтам, елі, қарыс деген өлшемдермен өлшеп алған. Мысалға, бір тұтаммен, бір тұтам, 2, 3, 4, 5, 6 тұтам қылып өздері кесіп алып, мына жақ дыбыс ойықтарына келгенде біріншіні міне бір тұтам, қалғандары елі міне 2 елі, 1,5 елі, қайтадан 2 елі қылып өстіп дыбыс аралықтарын өздері табиғи жаңағы дәстүрлі түрде жасау өзінің жаңағы үлгілері болған. Соның тағы бір айта кететін қызықты жағдай, мысалға сыбызғыны жасаған кезде нақты жаңағы музыка тілінде айтқанда стройлары дәл келмеуі мүмкін. Сол кездерде жаңағы өздерінің дыбыс ойықтарының өлшемін құпия түрде сақтаған. Оның себебі кейде музыка тілінде айтқанда кейбір сыбызғылардың стройы кішкене өзгеріс болып келіп, мына фальшивый нота шығады ғой, сондайларда қазақтардың өздерінің терминдары болған. Сақау сыбызғы деген. Сондай сақау сыбызғы деп бір-бірін келе кетіп жаңағыдай. Сол үшін әркім таза ойнау үшін, әдемі ойнау үшін өздерінің жаңа дыбыс өлшемдерін бір құпияда сақтағандай жасайтын болған. Енді бұның жасалуы туралы мен өзімнің ұстазым Кәлек Құмақайұлынан осы сыбызғының қурайдан жасалатын түрлерін, тура осындай үлгісін, ағаштан жасалатын түрлерін ол кісімен кездесіп, бір 50-ге тарта күй жазып алған кезімде соның осы сыбызғының бүкіл қыр-сырын бәрін маған үйретіп еді сол кісі. Сол кісінің айтуы бойынша біраз сыбызғы да жасадық. Осы қурайдан жасалған сыбызғының мына төп нұсқасы әлі күнге дейін мына Алтай халықтарында, соның мына башқұрт халықтарында жақсы сақталған. Башқұрттардың тақия-басты қурай дегендері бар, тақия-басты қурай дейді өздері. Шашағы көп болады гүлінде. Сондай қурайдан сыбызғы жасап, үлкен ақсақалдарды, дәстүрлі ақсақалдар бүгінгі күнге дейін осындай қурайдан тартып, қурайдан жасап өздері тартып отырады. Оны мен өзім сол Башқұртстанда оқып жүргенде талай куәсі болғанмын. Жалпы сыбызғы аспабына келген кезде, сыбызғы аспабының ойнау тәсілі, жаңа айттым ғой, бәрі халықтардікі бірдей, аттары өзгергенмен ойнау тәсілі бірдей. Ойнау тәсілі, жасау тәсілі, жаңағы ұстау, жаңағы бәрі бір-біріне ұқсас болып келеді. Соның кейін мына сыбызғы үрлемелі аспап болғанның өзінде бұл күй аспабы, бұл ерекше бүгінгі күнге дейін өзінің жаңағы қаншама күйлерімен, қаншама жаңағы өзінің орындаушыларымен, өзінің тарихымен бізге дейін жетіп отырған аспап. Сыбызғы аспабының сонау тереңнен келе жатқандығының өзі куәсі, бұғында қазір көмей дауысын қосып ойнау. Мына көмей дауысы дейтін мына Сібір халықтарына, Сібір түркі халықтарына, мына Хақас, Алтай халықтарына тән, моңғолдарға да тән бұл көмеймен ән салу, екі дауыста үн шығару деген. Сол өте өздері сол көне көмеймен ән салу
үлгісі жақсы сақталған Алтай халықтары өздерінің топшыларымен көмей дауысын қосып отырып, мысалға жыр дастандар айтатын болса, Хақас халқы жетігенмен шатқандай шатқанды тартып отырып, екі дауыстағы жаңа көмей үнімен ән салады. Мына Сақа халқы өздерінің жаңағы шаң қобыздарына жаңа көмей дауысын қосып отырып бірнеше үн шығарып жаңағы әуендерін әуендетеді. Енді сол көне дәстүрдің бір сарқындары біздің мына аспаптық музыкамыздағы осы сыбызғы аспабында сақталып қалды десек, сақталып қалғанын айта аламыз. Өйткені сыбызғының дәстүрлі орындаушылары жаңағы көмей дауысын қосып екі дауыста күйлер орындаған. Сыбызғыны жалаң дауыста да ойнауға болады. Бірақ дегенмен дәстүрлі күй тарту өзінің дәстүрінде көмей дауысын қосып ойнау ол үлкен бір жаңағы орындаушылықтың бір деңгейі деп айтуға болады. Оны менің жаңағы Башқұртстанда оқытқан ұстаздарым, халық артистері Азат Айтқұлов, Ешмұрат Елбәков деген ағайларым осыны тәптіштеп маған айтып отыратын. Одан қалған мына Кәрек Құмақайұлы, мынау Қытайдағы Бейілхан Қалиақбарұлы деген сыбызғышы ағаларымыздың осыны орындауында осы үлкен жақсы бүгінгі күнге дәстүрлі түрінде жетіп отыр. Ал енді қазір мен халық әні Алтын Алтайды орындап берейін. Сол Алтын Алтайда жаңағы басында жай орындайын, енді жалаң дауыспен, содан кейін көмей дауысын қосып орындайын, өздеріңіз байқайсыздар. Көмей дауысын қосу деген осы. Көмей дауысын қосқанда сыбызғының дауысы жаңғырып, бір молайып, екі дауыста шығып отырады. Бұл енді біздің осы сыбызғы аспабының дәстүрлі орындаушылығы жүйесі осындай болып келеді. Сонан кейін сыбызғы аспабында күйлеріне өте жан-жақты тақырыпты, ол жаңағы тақырып жағынан да бай. Мысалға айтатын болсақ, мынау қазақтың дәстүрлі мұң күйі атты антология жиналған кезде мен мынау Шыңжаң қазақтары, Баян-Өлгей қазақтарының күйлерін жазып алуға тура келді. Шығыс Қазақстан өңірінің күйшілерін, сыбызғышыларынан күй жазып алуға тура келді. Сол кезде тақырыптық жағынан қарап отырсақ, күйлердің жан-жақты тақырыбы. Мынау ер қанаты жылқыға атқа арналған көптеген мысалға салғыла, жаңағы майда жал секілді, көк жорға деген секілді, боз жорға деген секілді күйлер өте көп кездеседі. Сонан кейін мынау төрт түлік мал шаруашылығы болғаннан кейін төрт түлік малға арналған күйлер де бар. Мысалға бозінген күйі, көк бұқа күйі, ақсақ қой деген жаңағы, сонан кейін өрелі кер деген секілді мысалға сондай тақырыптарда күйлер көп, аңыз күйлер көп. Онан кейін аңшылық замандағы жаңағы
бөкен жарғақ күй, мысалға біздің аңшыңыздары домбырада тартылып жүрген күймен аттас болып келеді. Тарихы жаңағы шығу тегі, аңызы жайында олардың да жаңағы інісін ағасы атып алып, інісі ағасын атып алып, жеңгесіне келіп жаңағы күй арқылы естірту. Сол біздің де осы Сыбызғыда сақталған естірту күйлер, қоштасу күйлер, содан кейін күй тартыс дегендер, содан кейін мынау Сыбызғымен мынау тұрмыс салт, жаңағы мұңды қыз, тағы қандай енді жаңағы кербез қыз деген секілді мысалы қыздарға арналған күйлер бар. Табиғатқа арналған кең жайлау секілді тақырыбы жан-жақты бай, тақырыпқа бай, аңызға да бай. Бір күйдің шығу тарихы, аңызының өзі мына Сыбызғы күйлерінде 2-3 болып келеді, түрлері бар. Мысалы жорға аюдың өзі 3 түрі бар. Жаңағы бірінші түрі жаңағы баласын ағып суға кетіп бара жатқаны болса, екінші түрі жаңағы аңшымен кездескендегі аңшының Сыбызғыны алып тартқанда аюдың билеп кетуі деген секілді аңыздық өздерінің жаңағы шығу тарихтары бар. Енді сол кербез қыз деген күй бар біздің қазақ халқында. Ол да енді өзінің тарихымен, өзінің шығу тегімен бай. Мысалға Сыбызғымен қосылып, Сыбызғының сүйемелінде ән айтқанында бар, оны да көрдім мен. Жаңа Кәлек ақсақалының үйіндегі Сақып апайымыз ән салып, ақсақал Кәлек атамыз Сыбызғымен сүйемелдеп отырғанын өзі куәсі болдым. Екіншіден мына башқұрт халқында күні бүгінге дейін үлкен жаңағы концерттерді Сыбызғының сүйемелдерінде атақты әншілер кәдімгідей 1 сағат 2 сағат жаңағы Сыбызғының сүйемелінде концерт береді. Соны халқы жаңағы күйімен қосып тыңдап отырады. Бәленбай сағат соны ләззат алып, Сыбызғының үнінен, қурайдың үнінен. Бізде де осы дәстүрлер сиреп кетсе де дегенмен бар. Оны қазір башқұрт, мына өзім Башқұртстанда оқығаннан кейін мына башқұрт күйлерінің мен де қазір жалғастырып орындап беремін. Қазір енді кербез қыз деген күй орындап берейін. Кербез қыздың тарихына келетін болсақ, кербез қыз бір жігіт бір қызға ғашық болып өзі жаңа ғашықтығын білдіріп, сезімін білдіріп сөз айтқан екен. Сонда ана қыз оны жаңағы менсінбей, бірден сөзін бермей, кім менің осындай байдың қызы болса керек, кім менің осы жүрген жүрісімді, билегендегі кербездігімді күйге салып, жаңағы көңілімнен шығатын болса, сонымен бас қосам деген секілді өзінің жаңағыдай өзінің жаңағы сондай осы мәлімдейді екен. Сонда көп күйшілер, домбырашылар, жан-жақты сыбызғышылар келіп, сонда мына бір асқан сыбызғышы келіп өзі сол кербез қыз деп күй тартқан екен. Соның кербездігі сол қыздың ойынан шығып, сонымен бақытты өмір сүріпті деген осы күйдің шығу аңызы осындай. Қазір орындап берейін. Өстіп тартқан екен дейді. Ал енді
Мына күй тартыс жайында келетін болсақ, сыбызғы мен күй тартысы туралы біздің осы музыка зерттеушіміз Талиға апайымыздың еңбектерінде өте ертеден жазылған. Мысалға, 16 ғасырда Тілеке мен Жантелі деген сыбызғышының күй тартқаны деген, күй тартысып, бір-бірімен сыбызғымен күй тартысқан деген деректер жетіп отыр. Одан кейін мынау 20 ғасырдың 20-шы жылдары осы Шығыс Қазақстанның атақты сыбызғышылары Шерубай мен Мұса Бақсы дегендер күй тартысқан деген деректер бар сол кісінің еңбегінде. Бертін 50-ші жылдары бұл жаңа күй тартыс мысалы Шанақ Ауғанбаев деген сыбызғышы мен Оспанғали Қожабергенов деген сыбызғышылар күй тартысып жалғастырған. Енді осы күй тартыстың туралы жаңағы деректі академик Ахмет Жұбанов ағамыздың өскен өнер еңбегінде де жазылады. Өзімнің ауылымда дейді ол кісі, тура солай жазады. Өзімнің ауылымда 10-шы жылдарда екі сыбызғышының бір-бірімен күй тартысып отырғанын көргенім бар еді деп жазады. Сол кісінің де еңбегінде. Енді ондай күй тартыс деген бүгінгі біздіңге дейін енді мына Шанақ Ауғанбаевтардан жалғасып келіп отыр. Ондай күй тартыс мына башқұрттарда да сақталған қазір. Енді бізде домбырада бар ғой енді ондай. Бірақ енді сыбызғыда осы бір күй тартыстың бір үлгісін мына Астана Арқау концертінде Башқұртстаннан келген атақты қурайшы Нұрғали деген сыбызғышы қурайшы екеуміз қосылып бір осы башқұрт пен қазақ күйлерін араластырып бір осы үлгісін біраз көрсеткен едік. Ол ана ютубта жүр күні бүгінге дейін. Тағы айта кететініміз, мысалға осы сыбызғышылардың жаңағы Ахмет Жұбанов атамыздың еңбектеріне қарап отырсақ, бұл сыбызғышылық дәстүр өзі ертеде көп жерге де сақталған болған. Мысалға Шығыс Қазақстанда жақсы сақталған, Батыс Қазақстанда жаңағы ғасырлар пернесі еңбегінде үлкен атақты сыбызғышы мына башқұрттармен қатар жүріп күй тартысқан Сармалай күйші жайында, Ысқақ Уәлиев жайындағы көп деректер жеткізген. Біздің енді мына шығыс өңіріндегі Алтай тауына сыбызғышылары бертінге дейін келді ғой. Мына 70-ші жылдарға дейін Ысқақ Уәлиев пен Шанақ Ауғанбаевтар күй тартып келіп, бертінге дейін өздерінің үнтаспаға өздерінің күйлерін жазып кетіп жатты орындауында. Енді осы Алтай тауын жағалай отырып, жаңағы Батыс Қазақстанның күйшілік, сыбызғышылық өнері болса, соның кейін мына Шығыс Қазақстанның сыбызғышылық өнері, оны жалғастырып жаңағы Алтай тауын жағалай отырып, Шыңжаң қазақтарының сыбызғышылық өнері бар мысалға. Оны арғатай асып барсаң, жаңағы Монғолиядағы Баян-өлгей қазақтарының сыбызғышылық күйлері бүгінге дейін жетіп отыр. Жаңағы айтып отырған ұстазым Кәлек Ақсақал сол жердегі алғашқы құрылған театрдың жеке орындаушысы ретінде 40 жыл еңбек еткен. Ол кісінің жаңағы көптеген өзінің Алыстағы арман деген күйлері бүгінге жетіп отыр. Ол кісі біздің атақты мына консерваторияның профессоры Қабидолла Тастанов ағайлармен жұмыс істеген, Мәлгәрзар Абакиров ағайлармен сол жерде оркестрде жұмыс істеп, оркестрдің сүйемелдерінде күйлер орындаған үлкен сол Монғолияның үлкен еңбек сіңірген өнер қайраткері ол кісі. Сондай дәстүрлер жан-жақты бізде жаңағы бүгінгі күнде сыбызғы өнерінің бірнеше мектептері болған, бірнеше өңірлерде жақсы сақталып, күні бүгінге дейін өздерінің жалғасын тауып келе жатқандарын куәміз. Мына Монғолиядағы үлкен осы сыбызғыға арналған жаңағы қазақтың домбыра, Баян-өлгей қазақтарының домбыра және сыбызғы күйлері деген үлкен еңбектер жазылған. Оның авторы жаңағы Қабыке Ахмерұлы Ақсақал өмірден өтіп кетті. Ол кісіні де көрдік, куә болдық ол кісінің күй тартқандарына.
Калеки Ақсақалдың жаңағы өзінен 50-ге тарта күй жазып алып, ол біздің мына неде үлкен, мен өзім сол бір зерттеумен айналысқанда, сол мына 50-ге тарта күйін жазып алып, Сыбызғы сазы деген күйлер жинағын шығарып, соның ішінде жаңағы тарихымен, аңызымен Калек Ақсақалдың бүкіл жеткізген мұрасы осы кітапта жарық көрді. Енді біздің сыбызғы өнеріміз бүгінгі күнде жақсы дамып келе жатыр. Енді Башқұртстаннан мен оқып келгеннен кейін осы консерваториядан, жаңағы Жүргенов академиясынан, Елебеков атындағы, Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада цирк колледжінен осындай сыбызғы мамандық класстарын ашуға жолым түсті. Соған байланысты бүгінгі күнде енді көптеген балалар бітіріп, жан-жақта бүкіл фольклорлық ансамбльдерде жақсы жұмыс істеп жүр. Башқұртстаннан оқып келген азаматтар да бар бүгінгі күнде осы сыбызғы өнерін жалғастырып жүрген. Дегенмен де осы сыбызға арналған көптеген оқулықтар қажет болды кезінде. Соған арнап, міне бүгінде осындай сыбызғының үйрену мектебі жазылды. Бұл енді қазір консерваториядағы студенттерге, академиядағы студенттерге, колледждегі студенттерге арналған. Бұның ішінде жаңағы классикалық музыкалар, фортепианоны сүйемелдеуде ойнайтын қазақ композиторларының шығармалары, домбыра мен сыбызға арналған, жетіге мен сыбызға арналған ансамбльдік ойындарға арналған жаңағы репертуарлар. Соның кейін жаңағы 50-ге тарта сыбызғы күйлері, домбырадан лайықталып түсірілген күйлер, қобыздан лайықталып түсірілген күйлер, өзінің күйлері, аңыздарымен берілген. Бұл енді бүгінгі күндегі мына кәсіби деңгейдегі сыбызғы мамандығынан оқып жатқандарға тікелей жол сілтейтін оқу құралы болып табылады. Бұның бәрін жаңағы өзімнің Башқұртстандағы оқыған білімім арқасы, жинаған тәжірибемнің арқасында біраз осындай жинақталып кітап жазуға тура келді. Ол жерлерде көптеген кітаптар жазылған. Осы сыбызғыдан халық артистері, сыбызғыдан үлкен профессорлар бар. Соның кейін жаңағы сыбызғы бірінші аспабы болғаннан кейін олар сыбызғыны өздерінің жаңағы байрақтарына белгілеген, соның кейін ел таңбасында белгілеген. Сол енді Башқұртстан сыбызғы өнерінің ең шыңы сол Башқұртстанда ғой. Біздің домбыра секілді екі қазақтың бірі жаңағы қурайды ойнап жүре береді мысалға. Сол Башқұртстанда оқып білім алғаннан кейін ол жерінде енді күйлеріне тура осы біздің күйлер секілді шығу аңыздарымен, жаңағы жан-жақты тақырыптармен өте бай. Солардың енді оқып келгесін башқұрттардың бір күйін тартып беруге тура келіп тұр. Енді сіздерге қазір Баяс Батыр деген башқұрт халқының күйін орындап берейін. Олар енді ұзын сыбызғыда ойнайды. Енді осындай бізде сыбызғының да түрлері кезінде көп болды ғой. Қысқа сыбызғы, ұзын сыбызғы әрбір регионға байланысты, әрбір өңірлерге байланысты. Башқұрттарда осындай үлкен сыбызғымен, ұзын сыбызғымен ойнап, көлемі жаңағы 2 октаваға дейін күйлер орындалады. Сыбызғының бүкіл мүмкіндігін меңгерген, жан-жақты жаңағыдай мүмкіндігіне лайықты шығармалар жазып, күйлер тартады. Қазір башқұрт халық күйі Баяс Батыр ойнап берейін.
бұл башқұрт халқының күйі Баяс батыр болады. Енді осы жаңа айтып кеттім ғой, басында осы сыбызғы өнері жайында айтып кеттім. Сыбызғы өнерінің ән де тартылған, күй де тартылған деп айтып отырмын. Мынау қазақтың халық әндері жаңағы сыбызғыда күй ретінде тартылу біздің де дәстүрімізде жақсы сақталған. Ол жаңағы өзім қайталап айтайын, башқұрт халықтарында күні бүгінге дейін ол сүйемелдеп те орындайды, жеке де күй ретінде де орындайды. Бізде де болған ол мысалға жаңағы Ерзаковичтің нотаға түсіруінде Ысқақ Уәлиев бабамыздың халық әні Зәурешті сыбызғымен күй ретінде тартқаны сол нотаға қатталып түсіп бүгінге дейін жетіп отыр. Ол бір. Екіншіден, Шанақ Ауғанбаевтың орындауындағы мына үнтаспада шыққан мына орталық біздің архивте сақталған жаңағы күйлері, әндері бар. Соның ішінде есік алды Балқурай деген секілді, тағы Бүлдірген секілді сол өңірдің жаңа халық әндері сыбызғымен күй ретінде тартылған. Мысалға, мен қазір енді сіздерге осының жалғасы ретінде менде өзім репертуарымда осы халық әні Гүлдарияны орындап жүрмін. Қабыл алыңыздар. Қазір мен соны тартып берейін. Осындай міне біздің әндер көп орындалады. Оның жаңағы запистардан осыны әндердің орындалғаны, күй ретінде орындалғаны біздің орындаушыларымыздың жеткізуінде жетіп отыр. Соның кейін мынау бір қызығы, мына баян өлгей қазақтарына, мына шығыс Қазақстандардағы жаңағы теріс бұраудағы домбыра күйлер көбінесе мына сыбызғыда да орындала береді. Сыбызғының күйі домбырада да орындала береді. Мысалға, мына Монғолиядағы жаңағы Қабыке Ахмерұлы ақсақалдың шығарған кітабының ішінде домбырадағы жаңағы кейбір күйлер сыбызғының репертуарында да жүр. Сыбызғының репертуарындағы кейбір күйлер домбырада да жүр. Мысалға, сол жағында, екі жағында тел орындала берген секілді. Соған қарап отырсақ. Содан кейін мен өзім тағы бір куә болғаным, мына Қалек ақсақалдың қызы бар, Кенже деген, Кенже қызы. Өзі биші, ол кісі осы мына шығыс Қазақстандағы Зайсанда, сол Өскемен қаласында үлкен жаңағы би кружоктарын жүргізеді, биден сабақ береді. Сол қызым мен сол күйлер жазып алуға барғанда тағы да сондай бір
қызық оқиға куә болдым. Сол қыздың билетіп өзі жаңағы сыбызғымен сүйемелдеп би күйлерін ойнап тұрғанын көрдім мен ол кісінің. Сондайлары бар. Бұл енді бізде былай жаңағы үлкен дәстүрлі сыбызғышыларда осындай сақталып қалғанмен кейінгі кездерде бұл көп елдер біле бермейді. Мысалы сыбызғының жаңағыдай сондай мүмкіндіктерінің, оның жаңағы біздің ғасырдан ғасырға жаңағы жеті атадан балаға мұра болып жалғасып келе жатқан дарын осы мысалға жаңа Баян-Өлгей мына Шыңжаң қазақтарында жақсы сақталған. Бізде өкінішке орай көп жылдары осы сыбызғы аспабымыздың дәстүрі кішкене кенжелеп қалып, кейінгі кезде енді қазір Аллаға шүкір жоғарғы оқу орындарында, орта оқу орындарында, мына Жүргенов атындағы өнер академиясында, тағы да айтам, Қазақ ұлттық Құрманғазы атындағы консерваторияда жақсы мамандар шығып жатыр. Бүгінгі күндері олардың жетістіктері жаман емес. Менің бірнеше шәкірттерім мына Шабыт фестивалінің лауреаты болды осы фольклорлық аспаптар бойынша. Өзімізде өтетін жаңағы олимпиададағы жаңағы студенттердің де лауреаты болып жатыр. Мына фольклорлық аспаптарымызға келген кезде Болат Сарыбаев атамызды айтпай кетуге болмайды. Ол кісінің еңбегі, ол кісі өзі басқа аспапта маманы болса да, өзінің мына қазақ энциклопедиясында сыбызғышы деп жазылған. Ол кісі өзінің сыбызғы аспабының үнін, сыбызғы аспабының жақсы көргені соншалық өзі өмірінің соңына дейін сыбызғысын арқалап, шамасы келгенше күйлер үйреніп, шамасы келгенше күйлерді өңдеп тартып, жаңағы коллег ақсақалдармен 6 айда жолығып, күйлер жазып, соны кітапқа хаттап шығарып, мына қазақ өнерінде, қазақ сахнасында осындай сыбызғының өз орнын алуға академик Ахмет Жұбанов пен Болат Сарыбаевтың еңбегі шексіз деп айтуға тура келеді. Сонау 60-шы жылдары Ахмет Жұбанов атамыз осы сыбызғы консерваториядан сыбызғының класын ашам деп ашқанда жаңа факультативіне оқытып, сонау Шығыс Қазақстаннан сыбызғышылар шақырып дәріс бердірген. Солардың бүгінгі жеткізушісі Нұрахмет Жорабеков ағамыз, сол кісілерден күйінеріп бертінге дейін сол кісі осы біраз күйлер тартып, біраз балаларды тәрбиелеп, жақсы жаңағы баулыды. Дегенмен де кәсіби деңгейде бүгін үлкен даму үстінде сыбызғының бізге жол сілтейтін мына түркітілдес халықтары бар. Мысалға жаңағы Башқұртстандардың үлгісін біз жақсылап алып, үлкен деңгейде осы сыбызғыны өзінің жоғарғы деңгейіне жеткізуге әлі алдағы осы жастардан үміттенеміз, шәкірттерден үміттенеміз. Жаңағы айтып отырған бүгінде жаман емес үлкен сыбызғышылар бар. Бүкіл фольклорлық аспаптармен, фольклорлық ансамбльдерімізде қазіргі мынау Сазген ансамблінде, Тұран ансамблінде, Қассақ ансамблінде, мынау Адырна ансамблінде, бәрінде ойнап жүрген осы біздің Құрманғазы атындағы консерваторияны, Темірбек Жүргенов атындағы академияны сыбызғы мамандығынан бітірген азаматтар үлкен еңбек етіп жатыр. Сол жерде қазақ өнерін насихаттап жүр. Сол жерде осы сыбызғы өнері әрқашан әрқадай өркендей берсін. Бүгінгі енді мына концертімізді, лекция концертіміздің аяғын жаңағы би күйлерімен аяқтағым келіп тұр. Қабыл алыңыздар. Содан кейін мынау елімізге келіп жатқан мынау індеттен бәріміз аман болайық. Қазақ халқы аман болсын, еліміз аман болсын, жұртымыз аман болсын. Осы індеттен тез құтылып, аман есен, жақсы көңілде, жақсы жұмысымызға оралайық. Жаңағыдай қауышып, арғатай жақсы қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заманмен арғатай өмірімізді жалғастыра берейік. Не айтамын? Өнеріміз өрлей берсін. Мынау осы бастаманы бастап отырған жаңағы мәдениет және спорт министрлігіне, осыны ұйымдастырып отырған жаңағы
Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық академиясының ұжымына, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының ұжымдарына, студенттеріне, ұстаздарына осындай шығармашылық табыстар тілеймін. Бүгінгі осы лекция концертімізді осы би күйлерімен аяқтағым келіп тұр.